Алматы облысынан 1000 тоннадан аса заңсыз ауланған балық Еуроодақ елдеріне экспортталған. Бұл туралы қаржылық мониторинг агенттігі хабарлады. Қазір сотқа дейінгі тергеп тексеру жүріп жатыр. Компания шетел асыруға рұқсат алу үшін жалған құжат жасаған. Яғни 1135 тонна көксеркені Қырғыз Республикасынан аулап, елімізге кіргізілгенін растайтын ветеринарлық сертификатты қолданған. Алайда бұл балық Алматы облысының су қоймаларынан рұқсатсыз ауланған анықталды. Тергеу барысында 125 тонна көлеміндегі балық өнімін экспорттауға дайындап, түсіру оқиғасы анықталып тоқтатылды. Тергеп тексеру жалғасуда, өзге ақпарат қылмыстық процесті кодекстің 201-ші бабына сәйкес жариялауға жатпайды. Қаржылық мониторинг агенттігі экономикалық контрабанды үшін заңмен жауапкершілік көзделгенін ескертеді.